Жастардың инновациялық идеяларын жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Ол үшін бастысы шырайлы шым қаланы көркейту және оң имиджін қалыптастыру жолында үздік жобаларды ұсыну керек. Шаһарда Шымкент қаласы әкімінің ұйымдастыруымен жастар арасында үздік жоба инновациялық идеялардың байқауы ұйымдастырылуда. Ел президентінің жолдауын қала халқына түсіндіру бойынша үздік жоба, қоғамдық көліктердің жұмысын ұйымдастыру, Шымкент қаласы туралы үздік бейнеролик, қаламыздағы парктерді, шатқалдар мен жағалауларды тиімді пайдалануды ұйымдастыру, сонымен қатар бұқаралық спортты ұйымдастыру бойынша тиімді жоба. Бағдәулет Мейрамбекұлы ұсынған жоба да ерекше. Өзі құрастырған құлтемірді өзге елде экспорттау арқылы шаһарымыздың тағын көтерсем дейді. Яғни бұл жобаның жерасты қазбаларды қазу, тасымалдау барысында зиянды қосылыстарды арнайы электронды мотор арқылы қауіпті аймақтарды анықтайтын мүмкіндігі бар. Осы қауіпті қосылыстардан жұмыскерлерді қорғау үшін осы арнайы осы робот тасымалдаушы құрастырған болатынмын. Осы еліміздегі денсаулық саласына да сай келіп тұр. Себебі осы робот арқылы біз өзіміздің пайдалы қазбаларды алу барысындағы қызметкерлердің денсаулығына әсер ететін радиациялық зоналар адамдарға әсер етеді. Осылардан қорғауымыз үшін мен осы роботты құрастырдым. Ал қаламыздағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Ақерке Мырзахан мен Нұргүл Сәрсенбекова байқауға елбасы жолдауын қалалықтарға тиімді жеткізу, түсіндірудің тың жолдарын ұсыныпты. Оқушылар жұмыстарын дайындау барысында түрлі эксперименттерді жасап көргенін айтады. Тұрғындар мен қонақтарға алдымен шаһарымызды таныстыра отырып, басты құжаттағы маңызды мәселелерді түсіндіру керек деп біледі. Бүгін біз ұсынған идеялардың ішінде ең тыңы ол қаламыздағы саяхатқа арналған дабл бас автобустар арқылы арнайы бекітілген гидтер қала тұрғындарына немесе қала қонақтарына қаламыздың әсем жерлерімен таныстыру арқылы сөз арасында елбасымыздың жолдауы жайлы қысқадан нұсқа мағлұматтар бере алады. Негізгі біздің жобамыздың бағыты бұл тікелей байланыс болып табылады. Біз волонтерлік топ ұйымдастырамыз және осы волонтерлер көше бойындағы немесе базар орталықтарындағы жұмыскерлерге 2-3 топтан біріктіріп, оларға түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Оларға негізгі блокнот, кішкентай кітапшалар таратылады. Ол жерде бірінші және екінші бетінде олардың жаңғырту туралы қысқа және нақты мәліметтер беріледі. Олардың күнделікті тұрмыста, мәселен, кішкентай кітапшаны ашу арқылы олардың бір сөз болсын, олардың естерінде қалатын болады. Біздің негізгі жобамыздың перспективасы ол Қазақстан халқының 40-50% елбасымыз жолдауымен таныс болу керек. Және егер осы 8 идея жүзеге асар болса, онда мақсатымыз перспективамызға жетуге үлкен мүмкіншіліктер артады. Сонымен қатар қаланың керемет табиғаты мен әсем ғимараттары жастар үшін зор мүмкіндік қаласы екенін, оны дамыту туралы дайындалған бейнеролик иелері де марапатталатын болады. Алғашқы несі кездесу, бұл жерде жоба ұсынылады, презентация жасалынады, ары қарай комиссия құрамымен қаралып, алдағы уақытта ең үздік деген жобалар өз марапаттарына ие болады. Менің ойымша бұл жерде Қазақстан Республикасына елбасымыздың жолдауын халыққа, тұрғындарға қалай жеткізуге болады, қалай түсінірек болады, жалпақ тілде қалай жеткізуге болады. Және де жолдау бойынша, тармақтар бойынша орындауға болатын ұсыныстар бар. Бүгінге келіп түскен жоба саны мысалы 17, соның бәрін бүгінгі қараймыз, презентация жасалынады. Байқау дарында да талантты жастардың қабілетін арттырып, студенттерді ғылыммен шұғылдануға, сонымен қатар өздерінің жобалары мен жаңа идеяларын іске асыруға мүмкіндік береді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, барлық идеялар ұсыныста назардан тыс қалмайтын болады. Әрбір сала бойынша жеңімпаздар анықталып, велобайктың бір жылдық абонементі тегін берілетін болады.